Oğuz Surak'ta da kurt koyuyordum arada. Öteki koyuladığı suraklardan biri. Atana niye şu namazda ruhsat verildi? Değil mi? O namazı okuyacakken adamın namazında kemişlik var. Değil mi? Namaz okumunda kemişlik var. Ben mesela olsa orada olan gezinde bir cigit durup, sol cana gözlerini selap izleyip, ardında cigitlerini bir cigit durup aydı. Ben deydi, namaz okuyup, namaz okuyup bastadım dedi. Hakeme gibi bir namaz okuyup yatırım desem dedi, sen yüge kürmeysin de dedi. Sosun şişeme namaz okunuz deyip aydım dedi, senin namaz okuyup yürgen kutayın bana gereğimiz de dedi. Мен айттым, екеуі де ауыр сөз айтып дедім. Бірақ дедім, сен сол намазды оқуды бастағаннан кейін өзіңді жақсылыққа қарап өзгерттің бе? Бізде кемшілік не? Бізде кемшілік өзіміз намаз оқуды бастаймыз да, сосын сол намаз оқуды басқалардан талап ете бастаймыз. Өзіміз қалай жүрсек, басқаларды солай жүргізгіміз келеді. Біз басқа жақтан, мінез-құлқы жақтан үлгі бола алмаймыз. Егер сол перзенттер намаз оқып жатқан перзенттер мінез-құлқын өзгертіп, мінез-құлқы жағынан өзінің әкешесіне үлгі болатын болса, қайса кеше оның намазына қарсы болады. Егер бір адам намаз оқып жүріп, оның ақылақы түзелетін болса, мінез құлқы түзелетін болса, оны қайса ата-ана жаман көреді. Сол себептен ол жігітке айттым мен. Құранда Алла Тағала айтқан дедім: "Инна Аллаха ла йуайма би қаумин хатта йуайма би анфусихим". Алла Тағала бір қауымды өзгертпейді, олар өздерін өзгертпейінше деген. Сендер дедім, бізден тек қана намаз оқып алып сыртымызды өзгертпейік. Яғни мәселен, біз намаз оқып алып, анау жаңа сақал қойып алып та, баламыз кесіп алып та, намаз оқып та, істеп жатқан ісіміздің бәрі әкешемізге қарсылық, немесе әкешемізбен дауласу, ол кезде ол ойлайды, а бұны осындай қалге жеткізген оның намазы. Демек, намазына тыйым салу керек деп ойлайды. Ал бірақ біз намаз оқыған кезімізде, біздің мәселен ұстазымыз болған Рахмат Аллама деген кісі, сол кісі біздің ағамыз Әбжаппар аға айтқан, сен мәселен армияға бармасам мен қалсам бола ма деп сұраған, советтің уақытында армияға бармай қалсам бола ма мен дегенде, өзімді ауруға салып деген. Сонда ол кісі айтады, сіз неге олай жасайсыз дегенде, сіз армияға барыңыз, армияға барып, мұсылман адамның қандай болатынын көрсетіңіз. Мұсылман адам фабрикада істейді ма? Мұсылман адам заводта істейді ма? Қай жерде істесе, одан адамдар үлгі алатын болу керек. Сонда олардың бәрі, мен де мұсылман болсам, мен де намаз оқысам деп қалады. Біз өзіміздің үйіміздің ішімізде әке-шешемізге үлгі бола алмасақ, яғни әке-шеше перзентін ең жақсы көретін адам, әрбір әке-шеше өзі перзентіне. Мәселен, Құран-ы Кәрімде Алла субхана ва тағала ата-анаға жақсылық қылыңдар деп көп жерде айтқанда, бірақ перзенттеріңе жақсылық қылыңдар деп еш жерде айтқан емес. Не үшін десең, перзентке деген жақсылықты, мейірді Алла тағала әрбір ата-ананың жүрегіне жазып қойған. Оған ескерту керек жоқ. Сол себептен егер намаз оқыған адам өзінің мәселен мінез құлқын түзететін болса, ешкім оның намазына кедергі болмайды. Қайтаға басқа перзенттерім де намаз оқыса екен деп отырады.